Assalamu alaikum Alashali. Есім Амандықты Өретбекұлы. Бүгінгі біздің қонағымыз алғашқы белгілі ғалым ағамыз, Сұлтанхан ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Сұлтанхан аға, әңгіме қысқа. Менде үш сұрағым бар. Кезек-кезегімен қойсам. Жақсы. Бірінші сұрақ. Алаш идеясы деген не? Екінші сұрақ. Оның Ақ жол партиясына қандай қатысы бар? Үшінші сұрақ. Siz ne için partiyalık osunda bir sayesi nauhanğa aralasuğa bel bayladınız? Ne sizde itermelegen? Alaşı idiyesi degen, birinciden Kazak'tın mädiniyetin kayta örletu, jäne Kazak'tın ulttık memlekettigin kayta jaŋğırtu idiyesi. Kazak'tın kazaktığın saqtap, Kazak'tın ulttık memlekettigin kayta jaŋğırtu idiyesi. Bu idiye 20-şı ғасырдын basında en özekti mesele boldu. Ülkeni biz birte-birte, 18-ші ғасырдың 30-шы жылдарынан бері қарай Ресей империясының отарлығына айналғаннан бастап, бірте саты-сатыларымен біз біріншіден мемлекеттігімізді жоғалттық, мемлекеттік болғанда. Ол кезде мемлекеттік ол қандық билік формасында болса, 1822-1824 жылға Сібір қырғыз қайсақтары, одан кейін Орынбор қырғыз қайсақтары деп, ол кезде біз қазақта айтып отырған, солар Ustava, jarısı деген jarlıkпен осы қазақтың мемлекеттік қандық билік институтын жойды. Басқашқанда қазақтың ұлттық мемлекеттігін жойды. Екіншіден 1867-68 жылғы жылдарға мынау дала және Түркістан положениесі деген Ресей империясының жарлығы шығып, сөйтіп бүкіл көшпелі қазақ халқы мекендеген бүкіл жер аумағын Ресей империясының меншігі деп жариялады. Сөйтіп бұл жерде айырылып қалды. Ya, сөйтіп қазақ енді өз жерінде отырып, ұлт ретінде, дербес ұлт ретінде жойылудың қасында қалды. Сол кезде дүниеге алаш деген идея келді. Алаш деген идея бұл сол қазақтың қазақтығын сақтау, қазақ ұлтын, қазақтың ұлттық мәдениетін дамыту, заманауи формасындағы қазақтың ұлттық мемлекеттігін қайта жаңғырту идеясы болды. Бұл идеяға қалай қол жету? Ол қарусыз қарсыласу, отаршылдыққа қарсы қарсыласу. Ең басты қазақтың мәдениетін бұрынғы көне заманнан келе жатқан өзінің көшпелі мәдениетінің негізінде қазіргі қазақ мәдениетін қалыптастыру. Бұл жерде мәдениет дегенде оны білімді де, өнерді де, тіпті экономикалық шаруашылығы барлығын мәдениет деп айтады. Тұрмыс тіршілігі, мәдениеті, киім кешегі болсын, экономикасы болсын, мал ұстауы болсын, соның бәрі қазақтың мәдениеті. Сол мәдениетін 20-шы ғасыр басындағы білім мен ғылымның ең дамыған үздік жетістігіне негіздей отырып, сөйтіп қазақтың айтқанда жаңа заманауи мәдениетін қалыптастыру идеясы болды. Сөйтіп сол идея ақырында қазақты сол мақсатына жеткізе алды. 17-ші жылдың 90 айында айтқанда алаш ұлттық жерлі автономиясы деген атауымен қазақтың бүгінгі мемлекетінің іргетасы мызғымас іргетасы қаланды. 2020 жыл болса, қазір дәл бір ғасыр бұрын біздің мемлекеттің қазіргі формадағы мемлекетіміздің негізі сол кезде қаланды. Сол кезде, иә, осы 90-шы жылдар емес. Жоқ. Бұл егер 91-ші жылы, 1-ші желтоқсанда осы қазақ бүгін қазақ мемлекеті аяқ аспан салбыратты түсті десе, бұл үлкен адасқандық болып табылады. Өйткені біз 91-ші жылды 1-ші желтоқсанда деген, біз әлі тәуелсіздік жариялаған жоқпыз. Есе осыны ұмытпайық. Тәуелсіздік біз арада 15 күн өткеннен кейін 16-шы желтоқсанда ғана жарияладық. Ал 1991 жылдың 1-ші желтоқсанында бізде тұңғыш президент сайлауы болғанда біз әлі Кеңес одағының айтқанда құрамдас бөлігі субъектісі Қазақ кеңестік социалистік республикасы болдық. Біздің тұңғыш президенті сол Қазақ кеңестік республикасының президенті болып сайланды. Біз соны ұмытпауымыз керек. Бұл тарихта жазылып қалған. Бұны бір күн идеологияға негіздеп, бүгінгі идеологияға негіздеп бұны бұрмалай алмаймыз. Бұл бұрмалау ертең мынау интернет заманда бұл бәрібір өзінің орнына келеді. Бұл бір. Екіншіден, бүгінгі қазақтың қазіргі сөйлеп жүрген тіліміздің негізі, әдебиетіміздің, жалпы мәдениетіміздің негізі, базасы сол 20-шы ғасырдың басында, 1917 жылы ақпан төңкерісіне дейін қаланып болған. Ол кезде біздің жазу әдебиетіміз пайда болды ма? Біздің жазу тәртібіміз пайда болды ма? Пайда болды. Тұңғыш романдарымыз төңкеріске дейін жазылды. Тұңғыш драмаларымыз, тіпті айтқанда сахналық қойылымдар, спектакльдер бүгін тілмен айтқанда, оның бәрі 1917 жылғы ақпан төңкерісіне дейін қалыптасқан. А бұл осы дүниелердің бәрі өзіміздің төл қазақ мәдениетіндегі осы дүниелердің барлығы жаңалықтары. Міне, сол алаш идеясының аясында қалыптасты. Алаш идеясы бұл былайша айтқанда
Jeңістің идеясы емес. Бұл тәуелсіздікке ұмтылмаған автономия болуға, сонда да кішірейіп, Ресейге бізді құрамның автономия ретінде қабылдашы деген мақсатпен ұсынылған идея болатын. Сол кездегі жаңағы орыстың орталық үкіметінің нұсқауымен көрсетуімен жүзеге қазақталып шыққан идея болатын дегенге қандай қарсы болатын? Бұл қаңғырған, қатты айтсам. Жұмсартып айтсам, бұл адасқан пікір. Өйткені бұл пікір қайдан туып отыр? Біз кеңес дәуірінен мұра болып қалған, біздің өзімізді өзіміз бағалай алмаған, өзіміздің қадір-қасиетіміз, өзіміздің байлығымызды, өзіміздің тілдік, мәдени байлығымызды бағалай алмаудан туып отырған пікір. Біз әлі де кеңестің жалған, қазақты бір көшпелі, қаңғырған мемлекеті болмаған, сауатсыз халық деген жалған идеологиядан туған ой болып отыр. Алаш зиялылары сол қазақты өзінің жетегіне ерте білді. Мәдениетке жоғары, Батыс Еуропа мәдениетіне жетелей білді, солай бағыттай білді. Мысалы 1910 жылы Санкт-Петербургта жарық көрген Әлиханның қазақтар атты жаңа очеркінде не деп жазды? Не, қазақ зиялылары қазір екіге бөлінеді дейді. Қазақтың ішіндегі саяси қозғалыс, бірі мына басқа түркі мұсылман халықтарымен бірігіп, өзінің болашағын исламдық мемлекет ретінде көргісі келсе, батысшыл зиялылар тобы бар дейді. Олар қазақ елінің болашағын дейді. Батыстың мәдениетін саналы түрде жүзеге асыру деп көреді дейді. Біздің қазір қазақ 21-ші ғасырдан қазақ қоғамы, біз тағы батыс Еуропаның мәдениетіне ұмтыламыз. Бірақ ондыра тек өзіміздің төл мәдениетімізді батыс Еуропа деңгейіне көтеріп, сондай деңгейге жетуді ойлайды. Ал 20-ші ғасыр басында қазақтың алаш зиялылары сол қазақтың тұрмыс тіршілігін, ежелден келе жатқан тұрмыс тіршілігін сол бүкіл әлемге танытып, сөйтіп қазақтың мәдениетін сондай культқа айналдырғысы келген. Біздің кемшілігіміз өзіміздің мәдениетімізді әлі лайықты жоғары бағасын әлі бере алмай отырмыз. Өйткені қазір еліміздегі қазақ тілі, бұл 20-ші ғасыр басындағы қазақ тілі деп айта алмаймыз. Біздің тіліміз көбінесе, назар аударыңызшы, Қытайда, Шығыс Түркістанда тұратын, Моңғолияда, Ауғанстанда, тіпті Түркияда тұрған қазақтар тілі 20-ші ғасыр басында қазақ тіліне әлдеқайда жақындар. Олар біздің төл мәдениетіміз, тілімізді бізден әлдеқайда, ел ішіндегі қазақтан әлдеқайда терең сақтай білген. Енді екінші сұраққа келсек, бүгін қазаққа алаштан басқа идея жоқ. Алаштан артық идея жоқ. Егер Ақ жол партия ретінде, ал партия не үшін құрады? Ол билікке таласу үшін, билікті, бұл айтқанда, демократиялық бейбіт жолмен алу үшін құрылады. Солай ма? Ал ол партия, мысалы қазаққа, қазақтың жанына, жүрегіне жақын алаш идеясын алса, онда тұрған қандай жамандық бар? Тіпті Ақ жол партиясы сол алаш идеясын, алаш қайраткерлерін қолданған әдіс тәсілін пайдаланса, одан қазақ ұтыла ма? Егер Ақ жол партиясы, мысалы, бүгінгі мемлекет басында бір сүбелі рөл ойнаса, маңызды бір орын алса, одан қазақ ұтылмайды. Осыдан бір ғасыр бұрынғы алаш пен, одан кейін бір ғасыр кейінгі 20-ші ғасыр басындағы Ақ жол арасында қандай байланыс болуы мүмкін? 20-ші ғасыр басындағы алаш қозғалысының идеясы ол қазақтың заманауи мәдениетін қалыптастырып, заманауи мемлекетін қалыпта келтіру идеясы болса, ал енді сол идеяның сабақтасы, жаңа сатысы бұл Ақ жол партиясы деп айтылады. Жалғасы. Бұның рухани да, саяси, мәдени жалғасы деп айтарым. Дәл осы күні алаш идеясын Ақ жол партиясынан басқасы ешқайсысы тіпті аузына алмайды біріншіден. Ешқайсысы ол алаш идеясын насихаттауға, оны зерттеуге, ол алаш идеясының мұрасын кітап етіп басып көпшілікке ұсынуға Ақ жол партиясынан артық үлес қосқан басқа бірде бір саяси ұйымды немесе мекемені мен білмеймін. 29 жыл ішінде біз қандай идеяны алмадық? Қандай жолды, қандай елді, қандай экономиканы, қандай тәжірибені өзімізше үлгі етіп алмақ, бірақ әбден адастық. Бүгін жеткен жеріміз осы. Ал енді алаш идеясы айтып отырып, дәл бүгін бізге қандай идея керек? Идея қазақтың ұлттық идеологиясы керек. 29 жыл ішінде осы Қазақстанда, тәуелсіз қазақ елінде не көп болды? Идея көп болды, бірақ идеология болған жоқ. Ал идеология бізге не керек? Ол қазақтың ұлттық идеологиясы, яғни алаш идеясы керек. Ал ұлттық идеясы ол басқа тілді, басқа ұлтты, басқа мәдениетті, басқа халықты теріске шығару деген сөз емес. Өйткені Қазақстанда ешқашан қазақ жерінде тек қазақ өмір сүрсін, қазақ елі тек қазақ халқы үшін деген ешқашан бізде ұран болған емес. Болмайды да. Алаш партиясы мен Ақ жол партиясының сабақтастығы ол біріншіден,
Егер алаш идеясы, алаш кеткелер 20-шы ғасырдың басында алдында бір мақсат тұрса, 21-шы ғасырдың басында сол мақсаттың екінші дәрежесін, одан әлдеқайда көтерілген, енді мемлекеттігімізді қайта жаңғыртып, Ақ Жол партиясының алдында енді сол мемлекеттікті, былай айтқанда, әлемнің ең дамыған маңдайы алды елдеріне қатарын жеткізу. Келесіз деңгейге шығару. Мәселе сол, бұны мысалы, мынау 1985 жылы Оксфорд университетінің жанындағы Орта Азияны зерттеу орталығы сол 20-шы ғасыр басындағы алаш кеткелерінің еңбегін олар мәдени ренессанс жасады деп, немесе мәдени төңкеріс жасады деп бағалаған. А біз ондай бағаға әлі жете алған жоқпыз. Бір өкініштіміз. Өйткені біз тіпті өзіміздің тарихи тұлғаларымызға, тарихи оқиғаларымызға лайықты баға бере алмай отырмыз. Не тарихи, не саяси баға бере алмай отырмыз. Ал енді үшінші сұрақ. Ақ Жол партиясы алаш идеясын өзінің айтқанда алаш партиясын саяси да рухани мұра ретінде жариялап отыр ма? Өзі солай сезініп отыр ма? Онда Ақ Жол партиясының алдында сол алаш идеясын ары қарай дамыту, ары қарай жүзеге асыру міндет тұр. Міндет тұр, иә. Иә. Сол себепті мен осы жауапкершілікті, осындай тарихи міндетті сезінгеннен кейін мен Ақ Жол партиясына шын айтсам 7-8 жыл ойланып қана кіріп отырмын. Соған шамам келгенше үлес қосайын деген ниетпен Ақ Жол партиясына мүше болып келіп, енді парламент сайлауға түскелі отырмын. Күресіңізге сәттілік тілейміз аға. Рахмет, келіскеніңіз үшін. Айтқаныңыз болсын.